А неге слушай? Мен Қазақстан Республикасында тұрамын, мемлекеттік тіл қазақ тілі, дұрыс па? А? Что вы хотели? Қазақша сұраңыз менен. Қазақ тілі. Я не разговариваю на казахском, а неге? Мінекей, судмедэкспертизаға келдім. Мында дискриминация 100% болып жатыр. Маған бірдеңені айтады орысша. Сосын мен немене деп жатырсыз? Деп едім жаңа. Естіп тұрсыздар ғой. Ол айтады: «Я не разговариваю на казахском», — деп. Мен енді құжаттарымды тапсыра алмаймын ба? Экспертиза өте алмаймын ба? Түсінбедім. Мінекей, канцелярия орыс тілінде, мыналар енді қазақ тілінде, екі ғана құжат. Мында, мінекей, судмедэкспертиза мен өте алмаймын, иә? Жақсы, онда бас дәрігеріне барайын. Мұнда кіргізе ма, жоқ па? Мұнда кіргізбейді. Мінекей, қараңыздар.